Azalı жолдар мен азапты жолдар тарих сабағы. Осындай тақырыппен Талғар ауданы Жаңалық ауылындағы саяси қуғын-сүргін құрбандары музейінде халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. 31 мамыр саяси қуғын-сүргін және құрбандарын еске алу күніне орайласқан игі шара туралы келесі бейне материалда. Бұл күні жаңалықтағы музейге алыс шуықтан келген қонақтар мен мектеп оқушыларының қарасы қалың болды. Олар әуелі орталықты аралап, жазықсыз жәбірленген 4,5 мыңнан аса саяси құрбан мен қуғын-сүргінге ұшыраған боздақтар туралы деректерге қанықты. Балалар, бабалар басынан өткерген қиямет кезең тар жол тайғақ кешумен танысты. Бұған қоса азалы жылдардағы азапты күндердің құрбаны болған Жетісу өңіріндегі тұлғаларға қатысты құнды тарихи құжаттар да жұрт назарына ұсынылды. Ибрайым Жайнақовтың мүлкін, үй мүлкін тәркілеу туралы құжаттарда сақталған актісі бар мүліктен. Ондағы қарасаңыз тек қана шай үстелі, жазу үстелі, сонан кейін жатын кроваты ғана. Соны да тәркілеп алған сол жердегі өкіметтің несі. Сондай тарихтың қайғылы бір тақырыптарды. Сонан кейін Ілияс Жансүргіновтің аты туралы несі бар, анықтамасы бар. Бүгінгі алқалы басқосуда аштық және саяси қуғын-сүргін құрбандарына қатысты шыққан отандық және шетелдік ғалымдардың 10 шақты еңбегінің тұсауы кесілді. Арасында Моңғолия және Қырғыз елінде қуғын-сүргінге ұшыраған қазақтар туралы тың туындылар да бар. Біз сол Қырғызстанда репрессияланған қазақтарды алып шықтық. Екіншісі Тарихи Валиханов атындағы Тарихшы этнология институты былтыр Орта Азияда репрессияланған қазақтар деген кітап шығарған. Оның ішінде әлбетте көпшілігі осы Қырғызстанда репрессияланған қазақтар. Ең қызығы бұл кітапта Қырғызстанда репрессияланған қазақтардың көбі Қырғызстандағы жоғарғы қызметтерде істеп тұрғандар болған. Мына Қырғызстанда бірінші жоғарғы соттың төрағасы, мына Мұсабек Таукин деген Қырғызстанда мемлекеттік ішмер және ошондой эле НКВД-нын башчысы, ошондой эле Татыбеков Саймасай деген нарком просвещениянын орынбасары чыгып, бул жерден көп маалыматтарды алсаңыздар болот тисмеден. Азалы жылдар мен азапты жолдар тарих сабағы атты бұл конференция аясында саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық анықтау мен ақтау туралы да мәселелер сөз болды. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың 2020 жылғы жарлығымен құрылған саяси құрбандарды толық ақтау жөніндегі комиссияның жұмыстары да сараланды. Осы уақытқа дейінгі әр өңірдегі комиссиялардың жұмысының негізінде қазіргі таңда 210 мың саяси қуғын-сүргін құрбанының есімдері ақтауға беріліп отыр. Енді оның ақтау жұмыстарын сол жоғары жақ жүргізеді. Құрманжан Қасымжанұлы, Хангелді Ахметханов, Жетісу арнасы.